Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, армысыздар. Бүгін үкіметте мемлекет басшысының төрағалығымен кеңейтілген отырыс өтеді. Ал қазір бір сағаттан соң парламент мәжілісінің жалпы отырысы басталады. Жиында ақпараттық қауіпсіздік саласындағы ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына мүше мемлекеттер арасындағы ынтымақтастық туралы құжат қаралады. Бұл туралы толығырақ келесі жаңалықтар топтамасында айтатын боламыз. Көктемгі егістік жұмыстарына биыл 394 мың тонна дизель отыны шаруаларға арзандатылған бағамен сатылады. Ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері өткен жылдардағыдай дизельдік отын тапшылығы болмайды деп отыр. Дән егіп, өнім сатам деген дихандарға жалпы көлемі 60 миллиард теңге қолжетімді несие қарастырылған. Сатып алынатын техниканың 25% мемлекет тарапынан субсидияланады. Көктемгі егіс алқабына биыл 147 мың трактор, 83 мың тұқым сепкіш техникасы мен 297 мың топырағы өңдеу құралы пайдаланылады. Үстемақы соңғы несі алушыға қай институт арқылы алатын болса, соған байланысты болады. Алайда ең жоғарғы үстемақы 7%-дан аспауы тиіс. Бұл эффективный үстемақы, үстемақысы. Қазіргі таңда толығымен жылдың басынан бастап біз өтінімдерді қабылдауды бастағалы жатырмыз. Тікелей онымен біздің филиалдар Агрокредит.кз сайтында толығымен біздің филиалымыздардың кредит несие серіктестігінің толық адрестері бар. Өңірлердегі ауыл шаруашылығы басқармаларының алдын ала мәліметтері бойынша биыл ауыл шаруашылығы дақылдарын 22,3 миллион гектар жерге орналастыру жоспарланған. Бұл өткен жылға қарағанда 291 мың гектарға артық. Арпа мен жүгер алқаптарын 57 мың гектарға, қант қызылшасын 2,6 мың гектарға, жемдік дақылдарды 654 мың гектарға ұлғайту жоспарланған. Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданында мал бордақылау жұмысы нәтижелі жүргізіліп келеді. Мәселен, осыдан 5 жыл бұрын тек 25 бордақ алаңы болса, өткен жылы олардың саны 800-ден асқан, ал биыл 8000 ірі қараға арналған тағы 4 ірі бордақы кешені іске қосылады. Ол үшін шаруашылықтар алыс және жақын шетелдерден ангус, герефорд сияқты асыл тұқымды мал әкеліп жатыр. Сәтбаев ауданындағы 4000 бастық мына бордақы алаңында қазақтың ақбас сиыры өсіріліп жатыр. Шаруашылықтарға 50-ге жуық жергілікті тұрғын еңбек етеді. Малдың күйі жақсы, қыстамаға 450 тонна шөп, 300 тонна жем дайындалған. Басты бағыт сапалы ет өнімдерін экспортқа шығару. Мал асылдандыру енді салмағын арттырады ғой, біздің қазіргі малымыз сақталып кетті. Шетелге өндіру үшін де ол мал не болу керек қой, мраморный ет болу керек, ол сапалы болу керек. Сол үшін енді талаптанып жатырмыз. Жемделмей жай жүрсе ол 70-80 килограмм, әр кеткенде 100 килограмм болады. Енді мынау 4-5 ай жемдеп, ат көрім жасап, нетсе 200 килограмм таза ет береді. Алматылық ғалымдар еліміздегі барлық мекемелерде пайдалануға болатын жасыл кеңсе жобасын ұсынып отыр. Бұл бастаманы қолға алып пайдалануға кез келген кәсіпорынның әлеуеті жетеді дейді жоба авторлары. Мәселен, Жапонияда әр кәсіпорын жанында пайдаланылған қағаздар, ас қалдықтар мен пластикалық бұйымдарды қайта өңдейтін шағын зауыттар бар. Қазақстандық ғалымдар ұсынып отырған жоба шығынды барынша азайтуды көздейді. Что такое зеленый офис организации? Жасыл кеңсе жобасы компаниялармен өндіріс орындарындағы шығынды барынша азайтуға мүмкіндік береді. Яғни электр қуатын үнемді технологияға ауыстырып, түрлі қалдықтарды қайта өңдеуді қолға алу керек. Бұл қоршаған ортаның тазалығын сақтауға да ықпал етеді. Ал жобаға жұмсалған қаржы болашақта еселеніп қайтары сөзсіз. Алматы қаласында әр ағаш туралы ақпарат алуға мүмкіндік беретін Алым-3 мобильді қосымшасы іске қосылды. Қалалық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалану басқармасы шығарған мобильді қосымша Android және iOS платформаларында жұмыс істейді. Қосымшада көшелер, үйлер, өзендер, су арналары және ағаштар көрініс тапқан. Енді мобильді қосымша арқылы қала тұрғындары әр ағаштың инвентарлық нөмірін, тұқымын, жағдайын, жасын, биіктігін, тіпті діңгегінің диаметріне дейін білу. Қазіргі кезде қосымшада 2,2 миллионнан астам жасыл желек жөнінде ақпарат бар. Бұл жобаның бас мақсаты мемлекеттік органдармен және халықтың Алматы тұрғындарымен өте жақын қарым қатынаста болуы. Сол нәтижеге жетуге тырысып жатырмыз.
Алматы облысында жұмыссыз жастарға арналған арнайы бағдарлама жасалады. Аймақта не оқуға, не жұмысқа тартылмаған жастардың қатары 6%-ден асады. Алдағы жаздан бастап, олар қоғамдық маңызы бар жұмыстармен айналысуға мүмкіндік алады. Атап айтқанда, жастарға қызмет көрсету орталығы бұрынғы студент жастардың құрылыс жасағын қайтадан қалпына келтіреді. Құрамы 600 адамнан тұратын тізімге студенттермен бірге жұмыссыз жастар да кіреді. Сөйтіп, қоғамға да өздеріне де пайдалыспен шұғылданады. Мемлекеттік тарапынан жартысы, мысалға 50 мың теңге төлесе, жұмыс беру тарапынан 50 мың төлеп, орта 100 мың теңге жалақы көлемінде ақшаларын алып отырады. Бұл енді үлкен мүмкіндік жұмыссыз жастарымызға. Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары алдағы уақытта инфаркттың алдын алатын баламасы жоқ смарт білезікті қолданысқа енгізеді. Бұл гаджет кез келген адамның қан қысымын жіті бақылауды ұстайды. Егер денсаулықта қандай да бір кінәра шықса, смарт құрал бірден иесіне дабыл қағады. Оған бірер минуттың ішінде жауап берілмесе, ақылды қосымша бірден жедел жәрдем қызметіне автоматты түрде хабарлама жолдайды. Айта кетсек, жас өнертапқыштардың осы дертке қарсы тың идеяны ойлап табуына жыл санап төрткіл дүниеде жүрек ауруына шалдыққандардың көбейіп бара жатқандығы түрткі болған. Қазір бізде күніге білесіздер жаңа смарт браслеттер шығып жатыр. Спорт браслеттер осы қан қысымын өлшейтін. Бірақ ешкім осы браслеттерді жоғары қан қысымға қарсы қолдануға деп ойланған жоқ. Сол себепті біз осы идеяны істеуге шешім қабылдадық. Шеберлікте шек жоқ. Жақсы Қылыш ауданының тұрғыны Әлнұр Жарқынбаев оқушыларды ағаш бұйымдар жасауға баулайтын көркем еңбек сабағын ұйымдастырды. Шебер өрендердің шығармашылық қабілетін шыңдап, түрлі ойыншық кәдесыйларды ағаштан оюды үйретеді. Мектеп басшылығы үйірме жұмысын үнемі қолдап келеді. Үздік бұйымдар жергілікті музейде сақталып, аудандық және облыстық көрмелерге қойылады. Ағаштан жасалған зат ол табиғи зат. Бұның ешқандай адамға зияны жоқ. Енді мысалы бұның балаға жасағаннан кейін мысалы ойыншықтардың қырларына біз барынша болдырмауға тырысамыз. Сосын жаңағыдай жаңқалар болмауына тырысып, жалпы қауіпсіздік жағын сақтап қарастырып отырамыз. Осы бүркітті, пілді, сосын машинамен қасық жасадым. Ойыншықты жасау үшін 3 ай, 2 ай көлемінде уақыт кетеді. Қосымша сабақ уақыттарында сондай уақытта кездерде жасаймыз бұны. Ақтөбе облысында 40-тан астам ашық спорт алаңдары салынады. Құрылысқа қаржыны туған жерге тағзым акциясы аясында жергілікті кәсіпкерлер бөлген. Бұл жастар жылында өскелең ұрпаққа жасалған ерекше сый болмақ. Ашық аспан астында футбол, баскетбол және волейбол сияқты ойындармен қатар экстремалдық спорт түрімен де шұғылдануға мүмкіндік туады. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасы уақытынан бұрын орындалды. Оған әрине септігін тигізіп отқан қазір мына соңғы 3 жылда қарқынды түрде салынып жатқан спорт кешендері үлкен зор үлесін қосты. Елімізде алғаш рет тректен әуесқойлар арасындағы жарыс өтеді. Негізі бұл спорт түрі ерекше дайындықты қажет етеді және аса қауіпті болып саналады. Ал олимпиадалық даярлау орталығының мамандары оны қарапайым адамдардың қолданысына да ыңғайлап, арнайы жарыс өткізуді жоспарлап отыр. Осы арқылы велоспортты кеңінен насихаттап, бұқаралық спорттың дамуына серпін бермек. Сонымен әуесқойлар арасындағы аламан алдағы демалыста Сарыарқа велотрегінде өтеді.